Барлығыңа сәлем достар. Сіз өміріңізде бір рет болсын ананас жеп көрдіңіз, ал сіз оның пайдасын ешкімнен ешқашан естімедіңіз. Бүгін сол жайлы білетін боласыз. Білместен бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, қолдау білдіре отырыңыздар. Және де достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Көптеп пайдалы ақпараттар білгіңіз келсе, менің арнама дәл қазір жазыла кетіңіздер. Ананас әлемдегі ең пайдалы жемістердің бірі. Оның шырынының адам денсаулығына пайдасы мол. Бүгін біз сіздерге бір тропикалық жемістің пайдасы туралы айтып береміз. Иммунитетіңізді көтереді. Ананас шырынының құрамында дәрумендер мен органикалық қышқылдар көп. Олар ағзаның әлсіреуінен және түрлі аурулардан құтқарады. Көздің көруін жақсартады. Құрамында бета-каротин мен А дәрумендері бар тағамдардың көзге пайдасы көп екені бәріңізге мәлім. Тіпті қартайғанда да көру қабілетіңіз бұзылмайды. Қызыл ек пен тісіңізді қатайтады. Сонымен қатар ананаста қызыл еңіз бен тісіңізді қатайтатын С дәрумені бар. Ол пародонтоз ауруынан аман сақтайды. Буын ауруларына көмектеседі. Егер буындарыңыз ауырып жүрсе, ас мәзіріңізге ананасты қосыңыз. Өйткені оның құрамында бромелайн ферменттері бар. Бұл ананастың жүрекке де пайдасы өте көп. Жүрек қан тамыр ауруларының алдын алу үшін анда-санда болса да ананас жеп тұрыңыз. Қан қысымын төмендетеді. Бұл жемісте калий бар. Ол гипертонияға қарсы күреседі. Сүйектеріңізді қатайтады. Ананас сіздің сүйектеріңізді қатайтады. Себебі онда марганец пен калий көптеп кездеседі. Бір стакан шырынның өзінде 73% марганец бар. Ол күнделікті мөлшерге жеткілікті. Ас қорыту жүйесін жақсартады. Ас қорыту мүшелерінің құрылысы мен қызметі бір қалыпты жұмыс істеу үшін ананас шырынын ішіңіз. Иә достар, айта берсек ананастың пайдасы өте көп. Егер осындай пайдалы ақпараттарды көптеп көргілеріңіз келсе, менің арнама жазылып, лайк басып, қолдау білдіре отырыңыздар. Және де достарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Сіздермен бірге болған денсаулық зор байлық арнасы. Арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер.